мемлекет басшысы қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысын өткізді жиында ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы ермек сағымбаев ішкі істер министрі ержан Саденов және бас прокурор берік асылов қазіргі қалғаралық жағдайды ескере отырып экстремизм мен терроризмге қарсы арекет етудің өзекті мәселелері жөнінде баяндады мемлекет басшысы ел азаматтарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету шараларын арттыруға бағытталған бірқатар нақты тапсырма берді